Алматының іргесіндегі Долан ауылында 200 оқушы жалдамалы жеке тұрғын үй ғимаратында білім алып жатыр. Өйткені елді мекенде мектеп жоқ. Бұл мәселені шешу үшін биыл мұнда Аманат партиясының сайлауалды бағдарламасы аясында 1200 орындық жаңа мектеп құрылысы басталды. Бүгін партия мүшелері сайлауалды бағдарлама аясында іске асып жатқан осы және Қарасай ауданындағы басқа да нысандардың құрылыс жұмыстарымен танысты. Долан ауылындағы 70 орындық жалғыз бастауыш мектеп былтыр апатты деп танылып жабылып қалған. Содан бері 202 оқушы жеке тұрғын үйлерде қуықтай бөлмелерінде үш ауысыммен білім алуға мәжбүр. Ал жоғары сынып оқушылары көрші ауылдарға қатынап оқиды. Енді осы мектеп салынғаннан кейін түбегейлі осы жердегі мәселе шешіледі. Ауданда бізде жалпы 8 мектеп бүгінгі күнге үш ауысымдық жұмыс істеп отыр. Және осы үш ауысымдықты жою бойынша ауданымызда үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. 23-24 жылдар 10 мектеп салынады деп жоспарлап отырмыз. Долан'дағы құрылыс жұмыстары 2024 жылдың қазан айында аяқталады деп сендірді мердігерлер. Бұл жайлы мектеп жобасы аясында салынып жатқан заманауи білім ордасы. Бұл жобаны көктемде әзірледік. Құрылыс монтаждау жұмыстары тамыз айында басталды. Біз сапаға аса қатты мән береміз. Мәселен, мұндағы топырақ борпылдақ. Қазір оны тығыздап жатырмыз. Сонда салынып жатқан ғимарат уақыт өте шөгіп қалмайды. Нысанды мерзімінен кешіктірмей тапсырамыз деп сенеміз.